Денсаулық зор байлық, адам бақытының кепілі дейді дана халқымыз. Денсаулық адамға бірақ рет берілетін табиғат тартуы, бірақ ол да мәңгілікке берілмейді. Оны сақтау үшін күнделікті жаттығу жасап, салауатты өмір салтын ұстану қажет. Бұл қағидаларды бұлжытпай орындайтын ұжыммен таныс болыңыздар. Виктор Ким 59 жаста, Қазақстан Кёрлинг Ассоциациясының президенті. Ұстанатын қағидасы, адам тіршілігіне ауа мен су, тамақ қаншалықты керек болса, белгілі деңгейдегі қозғалыстың да маңызы сонша. Спортты денсаулықтың кепілі деп есептейді. Мухаммаддин Байкенжаев 39 жаста, кёрлингтен спорт шебері. Ұстанатын қағидасы, жастар арасында салауатты өмір салтын дене тәрбиесінің тәсілдері арқылы қалыптастыру. Мұздыбай Құдайбергенов 36 жаста, кёрлингтен спорт шебері. Ұстанатын қағидасы денсаулық адамға бірақ рет берілетін табиғат тартуы. Оған нақты білім, ынта, ықылас, ерік жігер қажет. Онсыз баянды әрі ұзақ өмір сүру мүмкін емес. Кёрлинг шеберлері ойын маусым аяқталса да күнделікті жиналуды әдетке айналдырған. Жайғана жиналмай, таңғы жаттығудан бастап теннис, волейбол және баскетбол ойындарын ойнайды. Салауатты өмір салты сол мына тренировка основной тренировка жасасаң өзің денсаулығыңды сақтайсың. Көбісі тренировка жасамайды әзір. Ол тренировка жасамаған себебі қазір сотка не көбейіп кеткен. Сол үшін тренировка жасамай жүрді көп нелер. Спорт айналыспайды. Кёрлинг бұл өзім қызығам сосы кёрлингке. Кёрлингті 4-5 жыл болды ойнап жүргеніме, көп жерлерде ойнап қайттым. Жастар болашағымыздың тірегі, тәуелсіз еліміздің қарлығаштары. Көптеген азаматтарымыз өз денсаулығын сақтауға және нығайтуға құлықсыз, немқұрайлы қарайды. Дәрігерлер қанша ескерсе де, жаман әдеттерден арылғысы келмейді. Темекі шегеді, салынып арақ ішеді, тіпті есірткіге де әуестік танытады. Халқымыздың ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде деген нақыл сөзі әрдайым қапелімізде ұстаған абзал. Салауатты өмір салты дегені мына былай қарасаң спортпен айналысу керек. Қазіргі таңда көп жас балдар бірінші класс, екінші класстан бастап телефон ұстайды. Телефон ұстағаннан кейін қазір агенті бар, WhatsApp бар, анау мынауысы бәріне соған кіреді дағын. И сонымен спортпен ұмытады ол. Сабақты барлық нәрсені тастап, уже сонымен айналысып, сол телефон түспейді түнде ұйықтап. Соның үшін ол спортпен айналыспайды. Жас балдардың көбі қазір. Жастарды спортқа баулу үшін не қажет деп Мухаммаддин ағайдан сұрағанда ол былай деп жауап берді. Енді ең бірінші оның ата-аналарына байланысты. Ата-аналар жас кезінен телефон, интернет қосып бермесе, ол кезінде сол осындай таңертең ерте тұрғызып, жүгіртіп, нетіп тұрса, ол өзіне өзі қызығар еді. Ал былай сол бірінші ата-аналарына байланысты. Біз қазіргі таңда жүгіреміз таңертең ерте тұрып. Сосын мына жерде баскетбол ойнаймыз, бір әлі баскетбол ойнайтын площадкамыз дайын болған жоқ. Оны былтыр бар еді, алып тастадық. Қазір сол баскетболмен айналысамыз. Әркім өзіне байланысты. Әркімнің несі спортпен айналысса, денсаулық бірінші денсаулық мықты болады. Бізде қазіргі таңда мен қыстың күні өзіміздің мұз айдынымызда инвалидтер коляскіде отырып ойнады солар. Олар өздері қызығып келіп бізге сол біз жаттықтырдық оларды үйреттік сол қазіргі таңда ойнады қазір енді мұзымыз болмай қалды сонымен инвалидтер келмей сол енді инвалидтер қызыққанда біздің жас балдар или ата аналар да өздері бір шынықтырып әкеліп осындай деп сол инвалидтерден емес қой енді олар дені сау сол сияқты нету керек айналысу керек. Ал Кёрлинг Ассоциациясының президенті Виктор Ким өзінің салауатты өмір салтын ұстанатын құпиясымен бөлісіп қана қоймай, сонымен қатар 2017 жылы Алатау баурайында өтетін халықаралық студенттер ойындары жайында сөз қозғады. Вообще по сути своей здоровый образ жизни это вот. Салауатты өмір салтын ұстану дегеніміз біріншіден дұрыс ұйықтау, уақытында тамақтану және дене шынықтыру. Ең бастысы монша. Неге дейміз ғой? Себебі монша адам ағзасын тазартып жаңартады. Біз жаз сайын түймеде қайын қосылған сыпыртқыш жасап әр кезде пайдаланамыз. Ал универсиадаға келетін болсақ, Кёрлинг Ассоциациясы осы байрақты бәсекеге тыңғылықты дайындықты бастап кетті. Менің ойымша ол жарыс жоғары деңгейде өтіп беделімізді тағы бір арттырады.
Айта кетер жайт, қысқы универсиаданың тарихында қазақстандықтар осы спорт түрінде бір рет те қатыспаған. Алматыдағы кёрлингті өткізуге лайықты жер Балуан Шолақ атындағы спорт сарайы. Салауатты өмір салтына бейімделгіңіз келсе, ағаларымыздың кеңестерін тыңғылықты орындауға кеңес береміз.